Құмар ойыннан айыққан адамдардың 70% ескі әдетін қайта бастайды. Мамандар осылай дейді. Бұған айналысындағы адамдар мен отбасы әсер ететінін айтады. Сондықтан бұл жеке бастың ғана емес, қоғамның проблемасы. Әріптесі Мақпота Базарбай оңай олжаға әкенелем деп опық жегендермен және мамандармен тілдесті. Елімізде ойын бизнесінде жұмыс істеуге лицензиясы бар 50 ұйым бар. Оның 26-сы букмекерлік кеңсе, 6 казино, ойын автоматы қойылған 10 зал, 2,5 мыңға жуық бәстігу пункті, 8 тотализатор бар. Жарнамасы жер жарып, әр жерден бір жылт ететін бұл ойындар кез келгенге қол жетімді. Құмарпаздардың жағдайын біліп, құмар ойын отауының тыныс-тіршілігімен танысу үшін қаптаған букмекерлік кеңселердің біріне бас сұқтық. Егер экраннан сол 25 деген саны түссе, сіздің 3000 теңгеңіз көбейтіледі 37-ге. Біз куә болған жағдайлардың бәрі бір-біріне ұқсас. Үлкен экран, бастыгуге арналған орын, ара тұра қуанған, кіжінген дауыстар. Қызметкерлердің айтуынша, мұнда келетіндердің көбі тұрақты қонақтар. Арасында күндіз-түні шықпайтындар да бар дейді. Ал өзін Әлішер деп таныстырған бұл жігіт қазір арнайы ем алу орталығында жатыр. Өзінің құмар ойынға тәуелді екенін мойындаған. Алғашында қызық үшін басталған ойын кейінірек айықпас дертке айналды дейді. Спортан бастап. Досымыз екеміз екі командаға бәлкен екеміз сұрластық. Осын екеміз отырып, енді мүмкін 1000 теңгеден қойса болады. Мен ұттым сонда. Сонда ұтқаным бір 2700 теңге 1000 теңгеден. Сонда көп емес, үлкен бір мәселе болған кезде, ақша жетіспей қалған кезде, и ойға сразу сол уақыт, сол уақыт келіп есіме. Неге қайтадан қойып, ақша ұтып көрмеске? Бұл орталықта жатқандардың барлығы бастапқыда қызық үшін десе, кейін ойынға салынып кеткен. 8 миллион теңгеден 50 миллионға дейін желге шашқан. Ойынға құмарлық ауқымды проблемаға айналып барады. Қазір олардың саны 2 есеге күрт өсті. Олар үшін басты ем психологиялық тұрғыда саналарын тазалап, басқарнаға бұру. Әрине, өзгеріс бірден болмайды, бірақ нәтиже бар. Көбіне олардың өздері емес, жақындары, ата-аналары хабарласады. Себебі олар бастапқыда болып жатқан жағдайда мойындағылар келмей. Қазақстанда құмар ойыншылардың саны 350 мыңнан асады, ал бір ойыншының орташа қарызы 10 миллион теңге. 8 қылмыстық іс қозғалды, оның ішінде 46 ойын орындары бұғатталды, 2 казино, 110 ойын терминалдары, 52 процессор, 50 монитор, фишка және 3 миллион сомасына ақша қаражаттары толықтай табылып, мемлекет кірісіне өндірілді. Сонымен қатар 2416 сайт интернет ішіндегі заңсыз ашылған ойын саттар бұғатталып жұмыстар атқарып жатыр. Енді елімізде лотерея билеттерін таратуға, сондай-ақ көп пәтерлі тұрғын үйлерде, жатақханаларда, балалар, білім беру, медициналық және мәдениет ұйымдары, ғибадат және діни ұйымдар орналасқан ғимараттарда лотерея терминалдарын қоюға тыйым салынады. Сонымен қатар букмекерлік кеңселер мен тотализаторлардың жарнамасына шектеу енгізілмек. Ақбота Базарбай, Ернұр Қалелов, Астана Таймс.